Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бұл мен Айдана, дәрігер-гинеколог. Егер видео ұнайтын болса, міндетті түрде каналға жазылып, лайк басып, және комментарий бөліміне өзіңізді мазалаған денсаулыққа қатысты кез келген сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Міндетті түрде жауап беретін боламын. Және де каналға салынған видеоларды жіберіп алмас үшін міндетті түрде қоңырау белгісін басып кетуді ұмытпаңыз. Бүгінгі тақырып бедеуліктің себептері. Бедеулік дегеніміз ерлі-зайыптылардың бір жыл көлемінде реті қатынас, яғни ешқандай жүктіліктен сақтанбайтын құрылғыларды пайдаланбай жүктілік болмайтын болса, онда бұндай жұпты бедеу жұп деп атаймыз, яғни белгілі шарттарға негізделген. Енді осы бедеулік не үшін болмауы мүмкін? Біріншіден, әйел адамда овуляцияның болмауы, яғни әрбір ай сайын ұрықтануға қабілеті бір ұрық жасушасы сыртқа қарай аналық безінен шығып отырады. Бұл шыққан сәт овуляция деп аталады. Өкінішке орай кейбір қыз-келіншектерде осы овуляция кезеңі болмауы мүмкін. Сәйкесінше аналық безінен ешқандай да ұрық шықпайды, немесе ұрық болмауы мүмкін. Соған байланысты ұрық болмаса, онда сәйкесінше бала да болмайды. Сондықтан осы овуляция ең маңызды рөл атқаратын фактор болып табылады. Ал овуляцияның болмайтын себептері өте көп. Оларға арнайы видео түсіретін боламын. Енді келесі себебі ол жатыр түтігі. Яғни жатыр түтігінің қызметінің, сапасының, құрылымының дұрыс болмауы ол жүктіліктің болмауына алып келуі мүмкін. Себебі аналық безінен шыққан ұрық осы жатыр түтігіне түседі. Сәйкесінше ер адамның ұрығы осы аналық безінен шыққан жасушамен жатыр түтігінде кездеседі. Яғни бала осы жатыр түтігінде пайда болады. Егер жатыр түтігі дұрыс болмайтын болса, құрылымы, өткізгіштігі болмайтын болса, сәйкесінше жүктілік те болмауы мүмкін. Сондықтан да жүктілікті жоспарлағанда міндетті тексеру керек әдістердің бірі осы жатыр түтігінің өткізгіштігін бағалаймыз. Келесі себеп ол жатыр құрылымының дұрыс болмауы. Яғни жатырда перделердің болуы, немесе арнайы түзілістердің, мысалыға субмукозды миоманың болуы, немесе екі мүйізді жатыр, яғни жатырдың құрылымы дұрыс болмайтын болса, онда осы бала келіп бекінетін аймақ дұрыс болмайды, нәтижесінде жүктілік те болмауы мүмкін. Немесе жүктілік болған күннің өзінде де дұрыс дамай жүктіліктің үзілуіне алып келуі мүмкін. Сондықтан да жүктілікті жоспарлаған кезде міндетті тексеруі керек. Ол жатыр құрылымы. Бұл алтын стандарт, яғни ультрадыбыстық зерттеу УЗИ-дің көмегімен жүзеге асады. Егер қандай да бір түзілістер болатын болса, ол арнайы еммен, яғни немесе операциялық жолмен алынып тастап, жүктілікті жоспарлауға болады. Келесі тексеру керек міндетті түрде фактор ол ер адамның ұрығының сапасын бағалауымыз қажет. Себебі жүктілік ол екі ерлі-зайыптылардың жемісі болып табылады. Сондықтан тек қана әйел жақтан емес, қазіргі таңда әлем бойынша жүктіліктің болмауының негізгі себебі 70% ол ерлер жағынан болып табылады. Сондықтан жүктіліктің болмауында ерлердің алатын салмағы жоғары. Сондықтан жүктілік болмай жататын болса, міндетті түрде ер адамдарды тексеруді бастау қажет. Жалпы жүктілік тексерілу ол бірге жүзеге асады. Тек қана әйел адам бірінші тексеріліл, одан кейін ғана мен барамын, барлығы дұрыс болатын болса деген қағида бұл жерде жүзеге аспайды. Келесі себеп ол психологиялық себеп, яғни кез келген аурудың дерттің өзінің психосоматикасы бар, яғни ол жүйке жүйесімен тікелей байланысты. Көп қыз-келіншектер жүкті болғым келеді дейді, бірақ өзінің шындап келгенде ішкі жан дүниесінде ол жүктілікке дайын болмауы мүмкін. Сондықтан міндетті түрде осы жағдайда психологиялық фактор шешуші рөл атқаруы мүмкін. Бұл жағдайда міндетті түрде психотерапевтің немесе психологтың консультациясына жүгінген абзалырақ. Келесі факторлардың бірі, яғни себептердің бірі, ол ескеріле бермейтін себеп, яғни жатыр мойны. Көп жағдайда жатыр мойны елеулі рөл атқара бермеуі мүмкін, бірақ қазіргі таңда осы жүктіліктің болмауына алып келетін себептердің бірі. Себебі ер адамның ұрығының сапасының нашарлауына немесе жатыр қуысына қарай енуіне кедергі жасайтын дәл осы жатыр мойны аймағындағы бұзылыстар алып келуі мүмкін. Сондықтан міндетті түрде жатыр мойнын арнайы тексеру әдістерімен тексеруді талап етеді.
Жоғарыда айтылған факторлардың біреуі сізде кездесуі мүмкін. Егер жүкті бола алмай жүрсеңіз, міндетті түрде дәрігердің консультациясынан кейін осы әрбір факторға негізделген анализдер, тексеру әдістері бар. Соларды жасап, диагнозды нақтылап алсаңыз, кез келген диагноз осы жүктілікке кедергі болып жүрген жоқ дегенде, кем дегенде 2-3 айдың ішінде емдеуге болатын диагноздар болып табылады. Сол диагноздарды емделгеннен кейін диагноздарда міндетті түрде жүктілік болады. Тек қана жүктілікке абсолютті қарсы көрсеткіш ол жыныс ағзалардың болмауы, ол матканың, яғни жатырдың болмауы. Қалған жағдайдың барлығында жүкті болмаудан күресуге болады. Егер осы видеодағы ақпарат сізге пайдалы болса, сәл болса да көмегін тигізген болса, ойыңызда жүрген сұрақтарға, мәселелердің шешімін табуға жәрдемші болатын болса, онда міндетті түрде лайк басып, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.